Бірінші қыркүйекте партаға оралатын тек оқушылар емес, депутаттар да бүгіннен бастап жұмысқа кіріседі. Мәжіліс пен сенаттың жаңа сессиясын Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі ашып берді. Жаңа жылға дейін 50 заңды қарауы тиіс қос палатаға президент қызды-қызды мен құжаттарды қабылдап жібермеңдер деп ескертті. Ауыз күйген үріпшетіге салған мемлекет басшысы терроризм мен жер туралы заңды толық зерттеуді тағы да тапсырды. Толығырақ Әли Әшімнің бейнематериалында. Бір-бірімен қайта қауышқанға мәз депутаттар, министрлер залда да, лифт ішінде де хал сұрасып, қалжыңдасып жатты. Сіз бар сонда Фейсбукта? Жоқ. Я это дружбу предложила, гений. Өзім. Бірақ залға жайбырақат кірген депутаттардың қамсыздығы ұзаққа созылмады. Депутаттар мен үкімет мүшелерінің гимнінің сөзін біліп, әнін айтып тұрғаны жарасады, жөн болады. Үндемей тұрмай. Жаңа сессия депутаттарға оңай соқпайтын сияқты, себебі терроризмге қарсы 7 құжат қаралады. Демек, депутаттардың заңға дайындығы тағысынға түспек. В результате террористических атак в Актобе и Алматы погибли национальные гвардейцы, полицейские, ни в чем не повинные граждане. Нам надо решительно принимать законодательные правоохранительные меры. Президенттің пәрменін ұлттық қауіпсіздік комитеті білек түріп орындап жатқан сияқты. Себебі соңғы күндері батыста үш бірдей радикалды топ қолға түскен. Комитет төрағасы жаппай ұсталып жатқан салафиттің барлығы полицейлерге өштескен дейді. Никто не ранен, все граждане Казахстана, все сторонники известного религиозного течения. Да. Депутаттардың аузы күйген тағы бір құжат – жер туралы кодекс. Президент жазда құрылған комиссияның жұмысына жақсы деген баға беріп, жерді енді оңды-солды таратпау керектігін ескертті. Мы не учли, что в одни руки не надо давать сотни тысяч гектаров сразу. Нигде такого в мире нет. У нас кто попало прихватил, сейчас через прокуратуру судом возвращаем землю государству, потому что за эти годы эта земля заросла бурьяном и приносит убыток даже соседям, даже не самому себе. Жер заңын қабылдағанда үкіметтің ниеті негізі ақ болды, деді президент. Ендігі қабылдау керек 50 заңға қатысты мемлекет басшысы депутаттарға. Бояушы-бояушы дегенге сақалын бояпты болмаңдар деп ашық айтты. Кезек күттірмейтін заңдар деп былтырғыдай айғалға салып, тез-тез деп заңының сапасын жоғалтып алмайық. Естеріңізде болсын. Қатен түсету әрине керек, сондықтан әр заңның талқылауын халық енді тікелей тамашалай алады. Сондай-ақ, онлайн отырыстарда депутаттар үнемдеу мәселесін мықтап назарға алуы тиіс. Қазақстанның табысы 40%-ға қысқарды деген президент ақшаны оңды-солды шашпай, бюджетті қайта қарап шығуды тапсырды. Әлия Шын, Бауыржан Нарымбет, Лаура Жанғабылова, Информбюро, Астана.